Kazak mektebinin modeli, brendlik modeli jasalgan jok. Üç tilik bolatın bolsa, onda orus mektebi men Kazak mektebinin ayırmaçılığı ne degen tüsünük bol. Özdür alvoid jasaymay jürgen kavim ertem okulduk kalay jatat. Biz orus tili siz ömür süre almaymız degen kavim balasın orus tilinden süyle bastır. Endi 10 jıldan keyin Kazakistan kalasa da Kazak tiline 100% köşöt, kalamasa da 100% köşöt. Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Bugünkü bizim kezekti suhbatımızın konağı Kayım Muhammedhanov atındağı nömer 93 gimnaziyanın direktörü, belgülü tıl janaşırı Ayatjan Ahmetjanulu. Assalamu alaikum, ayake. Assalamu. Osı jakında siz әлеуметтік желіде ұлттық мектептер желісін ашу жөнінде ой айттыңыз. Жалпы бұндай ойдың тууына не түрткі болды? Әлемде мектептердің моделі бар. Fin mektebinin modeli, Japon mektebinin modeli, Nemis mektebinin modeli degen sıyarda tanımalı mekteplerin modeli var. Bugün şükürey tövüzdük alğandan beri 30 yıl üstüde bizde Kazak mektebinin modeli, brendlik modeli jasalgan jok. Kazak mektebi bulay bolu gerek deyitin naqtı bir konsepsiya jasalgan jok. Misiyam ol Kazak ulttık mektebinin ülküsün jasal. Sol maksatpen osu mektepke kelgeli biraz ülkön dengeydegi тірліктер атқардық деп айтылам. Бірақ бұл тек қана бастамас. Біз ұлттық мектеп үлгісінің бір 100% тірлік деп есептесеңіз, соның 20-30% нәрең жасадық. Біз әлі 70-80% жүйесі әлі бар. Қазіргі таңда мектептердегі жағдайды, жалпы Қазақстандағы тілдік жағдайды, ұлттық жағдайды ескере отырып, бұл бір мектеп емес, барынша тез желі құру мәселесі қолға алынып тұр. Біз ұлттық мектептерді бүгін құра алмасақ, ертең ұлт ретінде жоғалуымызға келіп соғуы мүмкін. Өйткені мағжан айтады. Менің сөзім емес бұл. Ұлт мектептің ұлттық болуы бұл алаштықтардың арманы. Неге мағжан айтады? Біз дейді, біздің мектебіміз таза ретте хәм өз жанымызға жақын болғанда, өз жанымызға дегеннен кейін жақсы ашып айтады. Қазақ жанына жақын болғанда ғана біз болашақ үшін аянбай серттес аламыз дейді. Яғни біздің мектебіміз біздің жанымызға жақын ба? Ол жанымызға жақын негіздегі мектепті құра аламыз ба? Ол біздің алдымыздағы сын. Ұлттық мектеп деген кезде біздің қоғамда бір қате түсінік бар. Айтады да? Ұлттық мектеп десең, а, тоғызқұмалақ енгізе салатын шығарсың. Қазақ күресін енгізе саласың деген сияқты. Ол ұлттық мектеп емес. Ол жай ғана бір элемент. Ұлттық мектептің ішкі құрылымы қалай болу керек? Ұлттық мектептің тәрбие концепциясы қалай болу керек? Ұлттық мектептің білімі қалай болу керек? Ұлттық мектептің ішкі аурасы қалай болу керек? Ұлттық мектептің ішкі бағдарламасы қалай болу керек? Ол өзінше үлкен тірлік. Әлеуметтік желіде осы жаздыңыз, егер осыны қолдайтын адамдар болса, мен осы істі қолға алуға дайынмын деп айттыңыз. Ұлттық мектептің бір жобасы, жоспары сізде бар ма жалпы? Бар. Жоба жоспары қазір бізде белгілі бір деңгейде қалыптасты. Біз осы 90-шы гимназияның келген кезде ұжыммен үлкен шығармашылық топ бар бізде. Жұмыс жасап жатырмыз. Қазір мынандай қадамның алдында отырмын. Мен Павлодардан немесе Петропавлдан екі облыстың бірінен Қазақ ұлттық мектеп интернатын жасасам деген мақсатқа келдім. Енді оның жақында құрылады. Оны қордың алдында енді осы халық өсіп сұрап тұрған кезде мен бүгін ертең оның постын жариялап, шот жариялаймын. Қордың жұмыстарын реттеп бастап кетсем деп отырмын. Мүмкін мен ойлағандай деңгейдегі мектеп салатындай деңгейдегі ақша жиналмайтын шығар. Бірақ айтады ғой. Абай айтады ғой. Істің біткенінен емес басталғанынан белгілі деп. Ниет болса бәрі болады дейді. Ниеттеніп біз бір іргетасын қаласақ, ертең ол мектепті далада ешкім қалдырмас. Мектеп ашылып кеткеннен кейін жан басына қаржыландырумен ақ өмір сүруге болады, жасауға болады. Біз қазір осы дүниені бастасақ деп кәдімгі жарнамалық баннерлерін жасап отырмыз. Бұл жұмыс тоқтап қалмайды. Солтүстіктен сондай мектепті ашып, мысалы, мектеп интернатын ашқаннан кейін оны Қазақстан кез келген жерден баланы қабылдап, сол жерде бір үлкен білімнің концепциясын жасасақ деген ой бар. Бәрекелді. Енді
Келесі сұрағымыз, жалпы тілге байланысты. Бүгінгі таңда кейбір қазақтар өзінің балаларын не себепті орысша мектепке береді деген сұраққа менде жауап жоқ. Сол жауап таппадым. Сізде бар ма жауап? Жауап бар. Біз 2017-ге дейін бізде қазақ мектебіне баласын беру науқаны өте қатты болды. 2016 жылы 42-те тіпті 88-89% дейін болды Қазақстанда. 2017-те шалт бұрылды. Неге? Бірінші себеп үш тілділік. Үш тілділік болатын болса, онда орыс мектебі мен қазақ мектебінің айырмашылығы не деген түсінік болды. Оның үстіне үш тілділіктің арасында орыс мектебінде қазақ тілін дамыту деген қой терісін жамылған атпен қасқырдық жүйемен орыс сыныбында қазақ тілін емес, орыс сыныбын дамытып кеткен бағдарлама қабылданды. Оған қыруар қаржы бөлінді. Бұл бірінші себеп. Сондықтан жұрт қайтадан орыс мектебіне баласын бере бастады. Екінші себеп латын қарпі. Қазақ мектептер латынға көшеді, орыс мектептер көшпейді деген ақпарат тарап жүрді. Қазақ тілі көшеді, орыс тілі көшпейді. Ол түсінікті. Ал ол латында үш рет жасады. Сосын ойлады да жұрт. Е, мынау өздері алфавит жасайылмай жүрген қауым ертең оқулықты қалай жазады? Құрсын баламыздың басын қатырмайық деді да, бұл екінші себеп болды. Үшінші себеп енді биліктің әлі орыс тілінің қол жаймай отырғаны. Негізгі құжаттардың бәрі орыс тілінде болғаннан кейін, біз орыс тілінсіз өмір сүре алмаймыз деген қауым баласын орыс тілінде сөйлеп жатыр. Үміті жоқ. Одан бөлек, жалпы бүгінгі қазақтар өзінің баласын не себепті қазақ мектебіне беруі тиіс? Біз енді 10 жылдан кейін Қазақстан қаласа да қазақ тіліне 100% көшеді, қаламаса да 100% көшеді. Ол таңдау жоқ. Егер бұны орнымаса, Қазақстандағы жағдай елестетуге келмейтін жағдайда тығырыққа тіреледі. Себебі ойлаңыз, Солтүстік Қазақстан облысында, Петропавл қаласы, Солтүстік Қазақстан облысында 75 мың оқушы бар. Оның ішінде ауылдарда, аудандарында қаншама қазақ оқушы бар, ал Түркістан облысында 510 мың оқушы бар. Енді орыс кеңістігі қалай өсіп келе жатыр, қазақ кеңістігі қалай өсіп келе жатыр. Ертең ғана 510 мың оқушыға жауап беру керек болады билікке. Қазақ тілді кеңістік барған сайын кеңіп бара жатыр. Орыс тілді кеңістік барған сайын тарып бара жатыр. Ертең билік осылай қазақ тілінің мәселесін реттеп бермесе мемлекеттік жүйеде, онда қазақ тілді қауыммен ана аз ғана шоғырланған орыс тілді қауымның арасында үлкен конфликт болады. Бұл құдайсыз өзін сақтасын, үлкен жағдайларға алып кетуі мүмкін. Сондықтан қазақ тілі мәселесін, қазақтың ұлттық мәселесін билік бүгін реттеп беру керек. Бүгін реттеп бермесе, ертең кеш болады. Баласын неге қазақ тілін беру керек? Бізде ата-бабамыз тәуелсіздікті неге аңсады? Осы қазақтың тілі, ділі бәрі тәуелсіз болсын екен деп аңсады. Байтұрсынов айтады, сөз жоғалған халықтың өзі жоғалады дейді. Біз жоғалып кетпес үшін қазақ тілін сақтауға әрбір қазақ міндетті. Онда әрбір қазақ баласын қазақ мектебіне оқытып, қазақ тілінің жанашыры болуға міндетті. Екінші дүние. Орыс мектебінің баласы жалғыз тілді болып өседі. Ол орыс тілінен басқа тіл білмейді. Ол кәдімгі көмір дәлелдеп отыр. Орыс сыныбының баласына басқа тілде сөйлей алмайсың. Ал қазақ мектебінің баласы үш тілді болып есейіп жатыр. Біз баламызға жаны ашса, баласына жаны ашыған ата-ана баласын қазақ мектебіне беруге міндетті. Мен орыс мектебіндегі орыс сыныбында оқитын қазақтың балаларына жаным ашиды. Олардың тағдыры үшін қиналам. Неге? Өйткені қазіргі бірінші сыныпқа барған бала мектепті бітіргенше 11 жыл, университетті бітіргенше 4 жыл, 15 жыл. 15 жылдан кейін Қазақстандағы тілдік жағдайды дәл қазіргі көзқараспен елестетуге келмейді. 15 жылдан кейін тарих өз орнына бәрібір қояды қазақ тілін. Біз оңтүстік облыстардың демографиялық жағдайын тоқтата алмаймыз. Ол қалағанша өседі. Бұрын орыс тілін білмегендер таяқ жесе, енді қазақ тілін білмегендер таяқ жейтін заманға келе жатыр. Қазақ тілімен өрге шығуға, қазақ тілімен табысқа жетуге болмайды деген ақымақтық. Мен қазақ тілінен басқа тілде сөйлемейтін қазақпын. Қол қоймайтын қазақпын қазақ тіліндегі басқа құжатқа. Мектеп басқарып отырмын, үлкен деңгейлерде жұмыс істедік, жетуге болады. Мәселе білімде, мәселе мінезде. Бүгін уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғыс. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз.